полиция басқармасы, жергілікті полиция қызметі бөлімінің учаскелік полиция инспекторлары күнделікті осы Ақтау қаласы әкімдігінің ветеринария станциясы бөлімінің және ауыл шаруашылық бөлімінің осы қаладағы орналасқан ФКСК ЖЭК өкілдерімен бірлесіп күнделікті жұмысын атқарамыз. Бұл жердегі біздің мақсатымыз күнделікті осы қаладағы шағын аудандардағы тұрғындардан түсетін арыз шағымдар және басқа да қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етіп, ауладағы жасөспірімдердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Тұрғындардан көп шағым түседі, жабайы иттер мен жабайы мысықтар жайлы. Адамдардың өміріне қауіп төндіріш үшін ит ататын кісілерге звондап, участковый полицияға хабарласып, осы иттерге іс-шара қолдануын өте сұрап тұрамыз. Шара қолданып тұрады. Бүгінгі күнде іс-шараларын жүргізіліп жатыр. Қалалық ветеринар станциясы коммуналдық мемлекеттік мекемесі қызметкерлері осыны Ақтау қаласы аумағымен қаңғыбас иттер мен мысықтарды аулау және жоюмен айналысамыз. Қала тұрғындарынан, полиция қызметкерлерінен түскен сұраныстар бойынша осы жұмыстар атқарылады. Күні бүгінгі таңда қала аумағында 58 бас бұралқы иттер жойылған. Күнделікті мониторинг жұмысы арқасында, жаңағыдай осы сұраныстар арқасында осы жұмыстар атқарылады. Мысықтар, иттер көп жүреді, кішкентай баламен жүреміз, жаңағыдай қорқасың да, ташта жерге отырып, көшеде қаңғып жүргендерге қарсы бір шара қолдансаңыздар жақсы болады. Зейнеткермін. Қалаға шығу үшін үш жерден тәртен шыға алмаймын оны, шынын айтқанда. Кішкене адамдар жүргеннен бастап шығамын. Иттер көп. Бос жүрген, ессіз жүрген иттер өте көп. Енді осындай жабайы иттер бойынша біз участковый полицияға звондаймыз, осы шараларын қолданылады. Бүгінгі күнде осы кісілермен жұмыс жасап жатырмыз. Сондай болса, кішкене қорғаныш болады да адамға. Қарағандарды біліп отырсыз ба? Әсіресе бұрау итте қазір қауіпті. Тобымен жүру мүмкін. Қыстың күндері әсіресе. Сондықтан соған өзім қарау керек, қарау. Қаңғыбас иттерді анықтамамен станция мекемелеріне жолдайды. Қаңғыбас иттерді аулау және жою бойынша ветеринария заңының 10-шы бабының 2-ші тармағының 2-ші тармақшасындағы қаңғыбас иттер мен мысықтарды аулауды және жоюды ұйымдастыру жергілікті атқарушы органның құзыретінде.